Бізде концерт болып жатыр. Иә, сәлем, достар! Бүгін 22 наурыз. Екібастұздың бас көшесінде тұрмыз. Әр жақта музыканың дауысы шығып жатыр. Қазір бірге барлығын тамашалайтын боламыз. Барлықтарыңызға әз Наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын, уайым қайғы жоқ болсын. Иә, осылай жолды жауып тастапты. Мына мереке енді басталып жатыр. Кісі деген өте көп екен. Мына қазақша күрес болып жатыр. Мына жақтарда шашлык, бауырсақ, палау пісіріп сатып жатыр. И еще мыльные пузыри, игрушки, анандай. Иә, ойыншықтар да бәрі бар. Алихан, отыр, отыра ғой. Бүкіл қысқы несін киіп алған. Ауа райы сәл салқындау, но жақсы болып тұр. Достар, қараңыздар, шарик. Иә, шарик ұшып кетті. Қызыл билеп алғанға. Достар, біз Ал мінекей, кигіз үйге де келдік. Бір кигіз үй тұр. Аяна, ішіне кіріп көресің бе? Иә. Кіргізсе егер, қазір сұрап көрейік. Кигіз үйдің іші. Шаңырақ. Аяна. Мынандай. Ух ты! Аяна, ана қара, ана көрдің ба? Аюдың несі бар ана. Терісі дей ма, не дейді? Сондай шапандар. Алихан, Алихан, қара. Қасқыр. Қара. Только қолмен ұстамаңдар, иә? Ұстама. Тірі қасқыр сияқты екен, иә? Ай, болды. Кел. Шеберлер ауылы дейді. Ішіне кіріп көрейік. А, ішінде. Жерде музей сияқты. Иә, музей сияқты екен ғой. Иә, қолдан жасалынған заттарды сатып жатыр. Тоже копилка жанынан салады анда. Жоқ, не ғой, гипстен жасалған. Гипс пен бетон араласқан. Қаншадан? 1000 теңгеден не крашеный по 1000, крашеный по 1800. Қазақша Копилка это всё. нелер. Инструменттер. А, мынандай екен ғой. Қалай жақсы. Берекелер. Мында қазақша киімдер. Әдемі. Мына жақта мына ер тоқым, ат әбзелдері. Мына жақтарында алтыбақан болып жатыр. Осылай кигіз үйлердің ішінде көп нәрселер бар екен, иә? Осындай плов алдық, наурыз көже алдық, салат, бауырсақ таратып жатыр екен. Ас болсын, Аяна! Дәмді ма? Шонға да беріп қойсайшы. Палау таратып жатыр екен. Нет, танцы, энергетика просто невероятно. Я думаю, что вам понравилось. Экибастуз! вы один раз поддержите нас и тоже крикните мне «Құтты болсын». Я скажу «Наурыз мейрамы», а вы «Құтты болсын». Как вы, вы меня слышите, да? Қолдарыңызды көтеріңіздер, екібастұздықтар! Давайте, давайте так пробуем, да? Наурыз мейрамы! Тағы да бір рет. Наурыз мейрамы! Ай, Көп рахмет сізге! Наурыз мейрамы құтты болсын! Мы продолжаем нашу праздничную программу. Наурыз – это праздник, идущий из глубины веков. Это солнечное завещание далеких предков. Вечный праздник единения природы и Кісі человека. Деген өте Қазақстан көп, иә. халқы үшін Наурыз мейрамы Аяна тамақ көктем ішіп мен алды, жаңаруды перекус айшықтайтын жасап мерей алды, иә. тасыған ұлы Наурыз мереке. көженің дәмін Наурыз көрді. махаббаттың, ақ Палау пейіл пен жеп, татулықтың мерекесі. бауырсақ Ақ сыймай ниетпен қалды ғой деймін, иә? өткенге салауат айтып, ақ тілекпен жаңа наурызда Осындай бір қызық жер бар екен, бірақ мынау Аяна қыз болғаннан кейін Аяна осы жерге тұрып тұр. Кеттік, Аяна, жарайды. Достар, біз барып келдік. Иә, осымен наурызымызды аяқтадық, мерекелік шараларды көрдік. Барлықтарыңызға сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Подписка басып, лайк басып кетіңіздер. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.